кеше көрсетті мынау жүрек туралы. Сон неге сұрамайды енді? Міне. Үш түрлі жүрек болады деп. Оны түсіндіреді ғой. Күсінбе. Мысалы, бірінші жүрек, мына 103 санмен. Осы сұрауға болады ғой. Бұл не дейді? Оң табаннан өкшеден кіреді мынау. Мына қуат мінекей. Міне, тәңірлік қуат деген осы міне. Оң табанның өкшеден келеді. Сосын бұнда мынадай жүректі адамдар жүзісті. Бұнда тазартушылық, ағартушылық, қазір мысалы мұғалімдер, қазіргі бір осындай жұртқа бір жақсылық ойлайтын, осылардың бәрі мына жүрекпен байланысты мінекей. Бұлар да осындай жүректі. Міне, өмірге үш келу деген. Екінші бар міне, жүрек мына көз. Міне, бұл ғалым, бұл енді мынау, бұл мына осы мына екінші жүрекпен байланысты қазіргі мынау ғаламды танытушы шешендер, анау кім деген шығып жатыр ғой жаңа, Омар Жәлелұлы бар, Абай танытып жатқан, осы мен Абай танимын, мен пәлен танимын деп жұртты үгіттеп, осы жақсылыққа жаратылысын ұрған осы жүрекпен байланысты бұлар. Көрдің бе? Осы бірақ осымен бұл әрі қарай жетілмей тоқтақпағанда болды. Сондықтан бұл мына осы осының деңгейінде 107-нің маңындағыны сөйлейді болды. Әрі қарай онда жоқ мінекей. Жүрегінде жоқ. Себебі неге? Үшінші ол мына үш жүректің бірлігі керек еді. Міне мынау үшінші жүрек мынау осындай мына қазақта мына дейді тұрған бұл Алланы танушы мінекей. Міне біз Яссауи бабамыздың сол Арыстан баба Укаш аталарының жүрегі осы мінекей. Енді осы жүрекке мынан екеуі де сүйіп кетеді. Осы Алланы танушы жүрек мынаны мінекей. Маған да енді бұны көрсетті. Мынау деді Құран өзі мына 30 парадан тұрады ғой. Мен соны сұрадым ғой. Сөйтсем мына пара дегеннің өзі хат деген. Мына хат деп айттым, мынандай сызық мінекей. Тікбұрышты сызық. Ол бүкіл есептің жүйесі осыдан басталады ғой. Құран хат деді. Сенмен сол хаттымен біраз есептерім бар, бірақ оны келу. Сонан енді қазір енді ондай не болады, мысалы, сол хаттымен біз ұждан не, ұят не, ар дегенген соң, біз бәрі соның бәрін неге түсіну керек? Абай атамыз сенде бір кірпіш дүниеге тетігін тапта барқалан дейді. Я қара, міне хат деп мынау. Мынау биіктік ұждан. Сен ұжданың. Ұждан мынау осы өзің мынау сол ұжданың сенің мына өмір жасыңа тәуелді. Көрдің ба? Сен бала кезден сен ұжданды бола алмайсың. Сен 40-тан ақылын толтырасың, сөйтіп сөйтіп көрдің. Енді мынау ұят. Төмен сызық. Міне ұят мінекей. Енді сол ұяттың өзінің бір несі бар. Ол ұят мұнаттан да енді мұны табаны ұяттың иман болады. Мұна иман кірпіш. Иман деген алты нәрседен тұрады. Мінекей. Сабырлық, ізеттілік, осындай алты нәрсені. Яғни біз енді қағбаға барған кезде тасты көрсетіп иман дегеніміз, мысалы біз қағба тасын айтамыз ғой. Ол иман деген не? Біз ана жүрегімізде тұрған кристалл дейді. Кристалл. Енді сол иманның 9 саны бар. Тәубе сүресінің 9 болатын себебі, яғни сенде бір кірпіш дүниеде тетігін тапта барқалан деп Абай атамыз айтқаны, жасымда ғылым бар деп ескермедім деген. Мен жасымда иманды бола алмадым. Я иманның кірпішін қала алмадым дейді да. Енді сол иман не дейді? Біз мына ұяттың бізге Алла тағала несін беріп қойған. Белгілі біз сол шариғаттармен біз теңдікпен алсақ, сонан біз мына иманның кірпішін қаласақ, соның мына бұрышы жан болып шығады бізде. Яғни мына тұрған жан не болады? Жанның бір қабырғасы ар. Яғни жанды қорғаушы ар. Арсыз жан ешқашанда міне қазақта не болады? Енді қара мына қысқа ғана ардың несі. Екінші, біз мына 40-қа осындай әрбір 10 жыл сайын біз жаңағы иманның кірпішін қалыптастырып отыруымыз керек. Қағбасын. Сонда бұна орыстардың мына 10 жылды атайтын, 10 жыл, 20 жыл, 30 дейтін, сол деген тәуелді, яғни 10 саны аллалық негіз ғой. Сонда кірпіш қаланады мінекей. Сөйтіп біз 9 кірпішті қалауымыз керек. Сонда мінекей ұжданның ең жоғарғы негатын, ақиқатқа. Ақиқатқа жеткенде ұждан мен ардың бір нүктеде тоғысуын осын ақиқат дейді. Міне бұл бәрі осы не? Бұл Құранның бәрі осында есептік жүйеге бағынады да. Енді соны айтады, иман дегенді айтады да, мен иман келтірдім дейді. Иман келтіреме, сен ол не? Ол сен анау өліге иман дейтін, біз сол біз өліден сол иманның қуатын біз өліден аламыз. Біз өліден аламыз, келтірдім дейтін сөр. Қазір айтты, біз өліге тәуелді емеспіз дейді. Енді сен өліге тәуелді болмасаң, сен иманды, сен өлісіз, оны ала алмайсың. Кристалл, ол жарық.
оны кісі дейді мінекей. Соны Құранда ашықтырған, ашық жазылған. Сол иманның, сол жарықтан барып, біз өмірге ұрпақ пайда боламыз мінекей. Онсыз ұрпақ өмірге келмейді. Кісіліксіз. Енді кісілікті сендер бір кісіден тараттым деп тұр ғой. Кісі дегеннің өзі клетка сияқты. Бұл бір кісіден қазір миллиардтаған кісі тарауады, тарауады, оның бәрі айналып келгенде ол бірақ жер бір кісі мінекей. Біздің кісілігіміз сол бір болады. Айналып келген. Құранда тұр. Біздің кісілігіміз ертең сол қана жарыққа айналсақ, біз бір Алла деген сол. Бір сендерді бір кісіден тараттым деген. Біздің барлық қанша өмір қиямет қан қанша адам келеді, солардың барын кісілігі жарығы біреу ғана болады. Енді біз сол енді өмірге келгеннен кейін сол иман жарықты өлілерден аламыз. Сон 9 сат бар. Ол 9 сат неге байланысты? 9 дәуірге, 9 жолдың торабы дейді. Яғни 9 дәуірде өмір сүрген біз 9 дәуірде қылықтарды сол иманның қуатын аламыз мінекей. Сол арқылы ғана біз өзіміздің мына арымызды жетілдіреміз. Кірпіш қаланған сайын арымызда өсіп отырады. 9 сол имандық біз кірпішін алсақ, қағба, ол жерде біздің сол арымызда сол дәрежеге ғана өсетін екен. Бұның бәрі енді қазір енді бұл қазір ертегі сияқты. Бұның бәрі ертең математиктер. Ертегіміз бұл енді түсінікті. Ертең бұның міне арсыз ештеңе болмайтын. Енді иман дегеннің өзі мына қағба ғой. Мінекей. Соны кезінде сопылардың бәрі айтып кетті ғой, жүректе деген жүрек деген сенің кірпіш деген тұрған. Мінекей. Енді ол кірпіш болатын себебі жердің өзі текше кірпіш. Барлық қуат, иманды қуат жерден, өлілерден, жерден алатын себебіміз. Ол өлілерден біз неге аламыз? Сол біз қазір қаншаның біз тазарған қуаттарды біз тек қана өлілер арқылы атамыз. Олар қияметтен қуаттарды деп сөз деген әулиелерді айтып тұрсың. Иә, әулиелер. Тазарған қуатсыз біз өмір сүре алмаймыз. Біз қазір алып атқан жеген тамағымыз, олардың бәрі бізге таза аллалық қуат. Соттан өткенде. Иә, халық, соған біз рухымызға, жанымызға қуат бәрі керек қой. Біз жанымыз қуаттану керек, өсу керек. Осылардың бәрін қайдан аламыз? Біз осылардың бәрін айналып келген кезде сол өлілерден аламыз мінекей. Өлілерден аламыз. Өз өлісіз ешқандай тірі жоқ. Сондықтан қазақ та айтады, өлі разы болмайды, тірі баймайды дейді. Қараш, біздің енді бір надандығымыз, топастығымыз, біз осы жастар, осы отырғандар, осылардың бәрі қазақтың мыңдаған жылғы өмірін бәрін жоққа шығарып, арабтардан қаққанеден келген бір білімді алды да, оны бүкіл енді өмірдің мәңгіліктің тірегі отыр. Сол сияқты енді біз арымыздың бәрін, осы арлық біліміміздің бәрін біз дүниеге айырбастап жібердік. Арымыз сатылды. Ол 30 елге сатылып кетті арды. Соны ел билік 30 елге баяғы сатып жіберді. Ар сатылды. 30 елде боламыз деп. Иә, 30 ғана Құранды көрің бе? Біздің елбасымыздың бір несі, бүкіл елбасымыздың ел биліктің осы шығарған мына жобаларының бәрі қарап отсаң, осының бәрі бүкіл мына біздің имандық арлықсың теріс жағы да. Теріс жағы. Мына 7 қыр деп қазір шығып отқан, 7 қыр деп отыр ғой. 7 қыр деген ол біздің қолымыздағы 7 қасиет қой, аруақтың пайда болатын. Қыр, қырдан пайда, яғни 7 қарсылықтан пайда болады. Сол 7 қарсылықты бұны жақсылыққа айналдырып отыр да. 7 әулиелік сипатқа айналатын қарсылықты соны қазір біз ол 7 қыр деп шығарады. Сонда біздің қазір ел биліктің барлық саясатында бүкіл әбілістің жобасы тұр. Міне біз қазір әбілістің жобасымен өмір сүреміз. Біздің Қазақстанда емес, бүкіл әлемде ғой деймін ғой. Бұл жоқ, бүкіл әлемде емес, бүкіл әлемде бұндай ұғым жоқ. Бұндай ұғым жоқ болғаннан кейін қазір осы біздің сұранып атқан барзақ әлемі дейді, бәрі дейді, оның бәрі мен метафизикалық тұрғыда дәлелденіп жазылып болды. Бірақ олар соның қайдай немен байланысты екен, оның соның қалай жалғанатын соны түсінбей жатыр, білмейді. Өйткені ол қысқа Інжілде өте қысқа айтылып кеткен, Тәуратта қысқа айтылып кеткен, Забурда айтылғанмен де мына дәл қазақтағыдай бүкіл әлемдік білім қазақтағыдай жоқ. Қазақта да тұрады дәстүр. Жеті сана қазақта ғана бар. Қай мемлекетте жеті сана дегенде жоқ та? Жоқ оларда. Оларда бірақ неге? Чез достоинство деген бар ғой. Чез достоинство деп атайды да, бірақ нақты бізде жеті неден тұратын, сана неден тұратын, тіптен иман дегеннің өзінде де мысалы алты қыр текшеден тұрады. Оның бір бұрышы бір қыры сабыр, бір бұрышы ізеттілік, бір бұрышы бір қыры игілік деп айтатын ешқандай бұрын сопылық білімде жоқ, қазақта тұр. Біздің бабаларымыз соны білген. Ол неге алтау аразы болса ауызға кетеді деген бәрі сол иманмен байланысты айтылған нәрсе ғой ол.
Міне, иманмен байланысы, иманың жоғалса, сен несібеңнен бәрін айрасың деді. Алтау аразыпса. Сол қырлар не? Ол жанның қырлары ғой енді. Иманда сол жанның қырлары тұр ғой. Сонан ана үш бұрыс, Абайдың үш бұрыс пайда болады жан болады. Барлық мысалы, қазір айтып атқан мына Кротовый нара дейді. Осындай бір туннел бар дейді. Осылардың бәрі үш бұрыс, Абайдың үш бұрыс деп машаны ағамыз дәлдеп кеткен ғой. Математика тұрғыда дәлдеп кеткен. Осының бәрі кімде тұр? Бізде тұр, қазақта тұр. Бірақ бізде қазақта тұрған біз енді бұны біз ешкімге айта алмаймыз. Бұны біз дәлелдей алмаймыз. Бұны өткен себеп неге? Біздің мына балами дейді да, біздің қазіргі қоғамдағы ең жоғарғы ақпаратты орындарда отырған журналистен бастап, жазушыларынан бастап, бәрі айналғанда ана отырған жаңа 20-30-дағы бала солдай ойланады да. Бірдей тең. Жоқ, үлкендік жоқ қазақта, үлкендік бүкіл дүниенің бәрін жой жіберген, тек бәрі жастар, яғни айтқанда етек басылық, әйелдер мен бала, бала мен жас, пайғамбарымыз айтқан ғой, жас пен әйел, мастыққа тән деген мас. Сондықтан біз қазір бәріміз маспыз. Бірақ енді амал жоқ, осындай бір өзіміз сол енді бейімдеп айтуға түсіндіруге тырысып жатырмыз, мүмкін солардың арасында әйтеуір өлер шығар деген. Ниет, ішін ниет қана. Thank you.